Қайырлы күн, эфирде бәріміз үйдеміз жобасы. Біз өткен аптадан бері карантинде отырған танымал адамдармен онлайн байланысқа шығып, сұхбаттасуды бастаған едік. Бүгін біздің онлайн қонағымыз әнші актриса Салтанат Бақаева. Сәлем, Салтанат, қалдарыңыз қалай? Баршаңызға сәлем, Аида сәлем, қалдарың қалай? Жақсы, шүкір, біз аман есенбіз, өздеріңіз. Не істеп Біз де Аллаға жатырсыздар шүкір. үйде? Иә, үйде отырмыз, соның себебінен Аллаға шүкір ауырмай, сырқамай балалардың қасында отырмыз. Осы карантинді сақтап, бәріміз жұмылып, бәріміз бірге үйде отырып, осы кезеңді жеңейміз деп ойлаймын. Салтанат, енді үйде отырғанымызға міне 3-ші аптадан асып барады ғой. Дегенмен де өзіңізде не жаңалығыңыз бар? Енді айтарлықтай ауыз толтырып айтатындай бір жаңалық жоқ, өйткені шын мәнінде осы карантинге байланысты көптеген жұмыстар тұрып қалды. Дегенмен үйде осы карантинді қайтадан пайдалана отырып, отбасыма, жақындарыма көңіл көбірек бөліп жатырмын. Енді өзіңіз білесіз, біздің жұмыс деген гастроль, ар-бер жүреміз, кейде түсірілімдерде ұзаққа созылып кетеді деген сияқты. Сондықтан сол бөле алмай қалған уақыттарымды қазір бөліп, балаларым рахат, үйде мен, папасы бәріміз үйде болып, у-шу болып сөйтіп жүрміз. Енді әлеуметтік желілеріңізге қарасақ, ас үйден шықпай жүргенге ұқсайсыз. Қандай ерекше тағам түрлерін дайындап жүрсіз? Енді мен ғана емес деп ойлаймын, бәріміз ас үйден шықпай қалдық. Бүкіл қыздардың да айтатыны сол, қандай тамақ. Өйткені шын мәнінде мына таңертең тамақ ішіп боламыз, содан кейін ал енді түсте не жейміз, түстің тамағын жасап болған соң, ал енді кешке не жейміз деген сияқты ой келеді екен. Соның бәрін енді дайындауға тырысамыз. Сол кезде бір сәтті шыққан бір рецепттерім болса, оны міндетті түрде өзімнің оқырмандарыммен бөлісіп отырамын. Олар міндетті түрде соны дайындайды, мені белгілеп, мысалы Инстаграм жүйесінде сондай қызықтар болып жатыр. Жолдасымыз екеуміз бір челлендж деген сияқты, енді бос жатпай, бір кішкене болса да спортпен айналысайық деген сияқты мақсатпен, ол да халық арасына таралып, қазір бүкіл бәріміз сондай бір челлендж ұйымдастырдық. Өзім мысалы фунчозаны жақсы көремін, сол фунчозаның да жандай дайындап, әзірлеп, соны түсірген болатын. Жолдасым қуанып, бүкіл менің жасаған тамағымды жеп, рахметін айтады. Салтанат, енді алтын асықтай 3 ұлдың анасысыз. Ұл балалардың күш қуаты үнемі тасып жүреді ғой өзі. Бұзықтықтары көп дегендей. Ұлдарды тәрбиелеуде қандай қиындықтар бар? Енді рас айтып отқаныңыз, өйткені шын мәнінде ұлдар, олар кішкене пысықтау, тез, шапшаң. Әсіресе мен, мысалы, жолдасымыз екеуміз өте сондай позитивный және қалай айтсам екен, энергичный адамдармыз ғой. Сондықтан балаларымыз да сондай. Оларды кішкене қаталдау ұстамасаң болмайды. Мысалы, қыздармен, менің ойымша, жұмсақтау болу керек, нәзіктеу деген сияқты. Ал ұлдармен кішкене қаталдау. Сондықтан мен, мысалы, ұлдармен кейде ұлдарыма ұрсып та айтып қоям. Әсіресе қазір біздің сабағымыз басталды, онлайн сабақ, өздеріңіз де білетін шығарсыздар. Енді ол да оңай емес. Шын мәнінде қазір мұғалімдердің жұмысының қаншалықты мықты екенін, қаншалықты ауыр екенін түсініп жатырмыз. Салтанат, сіз үнемі күндей жарқырап, күлімдеп жүресіз. Ашуланып, бір мұңайып, жылайтын кездеріңіз бола ма? Әрине болады, мұңайып та болатын кездер болады, жарқырап. Енді адам болған соң кейбіреу айтады, ой, Салтанат, мысалы, сен мұңаймашы, саған жараспайды дейді. Мен сонда сөйтіп айтқан пікірді түсінбеймін. Қалай жараспайды? Мен адам болған соң мен мұңаям, кейде жылайым, кейде күлем деген сияқты. Мен де мұңаятын сәттер болады. Осы кейбір қыздар болады ғой, сондай нәзік, тыныш. Мен үнемі, өзіңіз айтпақшы, өзім сондай күлсем де деп қатты күлем деген сияқты, сондай адам. Сондықтан мен өзім сондай бір сабырлы, байсалды қыз болсам ғой деп ойлайтын бірақ енді өзімнің Алла берген осындай мінезім бар. Салтанат, енді байқаймын, өзіңіздің бір үйде бір бөлмеңіз бар сияқты, шығармашылық бөлме деп айтайықшы.
Бұл енді осындай кішігірім жолдасымыз екеуміздің кабинеті. Мына жақта жолдасымның орны бар. Жаңа өзінің жұмыс істейтін, оның жұмысы компьютермен және соны жаңағыдай компьютердің дәрігері десем болады, соны емдейтін құралдары бар мына жерде өзінің техникалық. Ал мына жақта менің инструментім, домбыра, фортепиано, микрофон. Жолдасымыз екеуміз бірге кейде ән айтамыз, өйткені айтады ғой, сынықтың бәрі қалғанның бәрі жұғады деп. Сондықтан жолдасым да әнге құмар, екеуміз бірге кейде ән айтамыз, қосылып алып деген сияқты. Енді бір ән сұрайық сізден. Жоқ кейде жанарыңнан нұр сіңген, сырласқанда арман аттай тылсыммен, тозыртымнан өпеткенде самал жел, елеңдеймін сен шығар деп күрсінген, тозыртымнан өпеткенде самал жел, елеңдеймін сен шығар деп күрсінген. Билайн мен Кесел және Теле2-нің кез келген нөмірлеріне бірлік жіберу оңай. 5000 теңгеге дейін мобильдік баланспен менің Билайным қосымшасы арқылы шектеусіз бөлісуге болады. Билайн, жарқын жақта өмір сүр. Салтанат, сіз актрисасыз. Мұқағали айтады, менің нәзік жүрегімді кім түсінер дейді. Сол сияқты сіздің өнердегі нәзік жүрегіңізді түсінетін, бағалайтын, сіздің өнеріңізді шын құрметтейтін адамдар бар ма? Әрине, ол менің анам, әкем, жақындарым және жолдасым үнемі менің істеген ісімді қолдап, қолпаштап, кейде мен үлгермей жатқан сәттерімді мені былайша айтқанда прикрывать етіп жүретін, ол менің жолдасым. Өте ризамын оның осындай менің жұмысымды түсінетініне. Өйткені шын мәнінде әртісті, өнер адамын түсіну өте қиын. Тұңғышбай аға сіздің жолдасыңыздың жездесі. Екеуіңіз дуэтте болып бір сахнада өнер көрсеттіңіздер, иә? Ағамыз осыдан бірнеше жыл бұрын қиын жағдайға тап болған кезде сіз қайттыңыз? Енді біз отбасымызбен бәріміз Тұңғышбай ағаны қолдап тырыстық, барынша мысалы енді шын мәнінде қалай айтсам екен, оңай болған жоқ ол кезде. Тұңғышбайға больницаға да жатты, ауруханаға да жатты. Дегенмен біз қасында болдық, қолымыздан келгенінше көмектесуге тырыстық. Қазір енді бәрі жақсы. Және де Тұңғышбай ағаның ақ екенін бәрі көзі жетті. Егер де шын мәнінде бір қателіктер болса, қазіргі уақытта оған деген көзқарас өзгермесе деп ойлаймын. Ол ақталып шықты ең бастысы. Сол үшін біз өте қуаныштымыз. Салтанат, карантин бір жағынан шығармашылыққа, ізденіске, ойлануға, толғануға таптырмас бір мүмкіндік. Сіз осы кезде қандай да бір әнді немесе өзге бір шығарманы осылай жасасам екен деп ойландыңыз ба? Енді бір шығарманы осылай жасайын деп ойлаған жоқпын әлі, бірақ көптеген қазір кітап оқып, кино қарап, сол жағынан өзімнің ішкі жан дүниемді қалай айтсам екен, шабыттандырып жатырмын. Ұзатуға әніңізбен жиі шақырып жатады ғой? Қанша тойыңыз кейінге шегерілді осы карантинге байланысты? Карантинге байланысты екі тойымнан қалай айтсам екен, ақшасын қайтардық. Бір тойым кейінге қалдырылды. Бәріне түсіністікпен қарап, әрине ақшаларын қайтарып, бұлар да негізі былай айтады ғой, задатықты ешқашан қайтармайды деп айтып жатады ғой. Бірақ бұл жағдайда менің ойымша менің ақшаны қайтармауым дұрыс болмайды. Сондықтан міндетті түрде ол кісілердің еш кінәсі жоқ. Сондықтан бәрін қайтарып,
бәріміз үйде отыруымыз керек. Мен де бұл оймен түбегейлі келісемін. Өйткені бұл өте қорқынышты ауру. Мен қазір мысалы жаңалықты да қараймыз ғой, күнде қарап отырмыз. Күннен күнге көбейіп жатыр. Мен таң қаламын, енді қалайша бұл соншалықты тез ауруды ұстай алмай жатырмыз. Біз тек осы үйде отырып қана бұл ауруды жеңеміз деп ойлаймын. Жақсы, рахмет. Уақытыңызды бөлгеніңізге, Салтанат, амандықта жүздесейік. Рахмет, сау болыңыздар. Ал қазір аздаған жарнамадан соң әріптесім Наталья Райм тағы бір танымал өнер жұлдызымен онлайн байланысқа шығады. Арнамыздан ауыспаңыздар.